Assalamu aleyküm, kurmiyette kadırlı kajılar, apalar, ağalar, bağırlarım, kelinderim, karındaslar, mine. Bükül maqtav Allah'a tan. Allah talanın rahmeti menen, Allah'ın rahmetine kavuşup atırık. Allah talanın baytılosuna geldik. Peygamber Muhammed aleyhisselam'a salavat ettik. Bunun bəri Allah talanın bizge bergen ülken niğmatı. Allah'a maqtavlar bolsın. Tilimiz əlemdik til bolmağan men, alhamdulillah, dinimiz əlemdik din. İslam dini əlemdik Allah'ın aldında haq bolğan, bir gana haqtın bu İslam dini. Babalarımızın jatkan jeri jaylı bolsın, osınday haq dinni qabıldap, bizge amanat qıp qaldırgan. Mine Kur'an-ı Kerim'de Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Nisa surasında, Ayelder degen surada Allah talay etadı, يَا اَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدًا وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً فَاتَّقُوا اللَّهُ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا Ey adamlar, Rabbilerinden korkunlar. Bärimizden yegemiz, aspanman jerdi jaratkan, arşı menen kürsiydi, 8 jannatty, 7 tozaqty, adamdardı, periştelerdi, jındardı, bärin, bul älemde ne bolsa, bärinin yegesi bolgan, Rabbim, Rabbimiz bolgan Allah'dan korkundar. Olar Allah tala ol, ol Allah tala senderdi bir nafsiden jaratty. Yağni bir jandan jaratty. Bärimizden babamız, bärimizden atamız, ol kim Adam aleyhisselam. Odan onun jubayın jaratty Hawa anamızdı. Ol ekeuinen köptegen er kişiler menen äyelderdi tarhatty. Mine osı senim, osını biz sezinuğumuz kerek. Öşerge kegende so dinimizdin arkasında älem kalkımen kavuşup atırık. Malezya ma, Indonezya ma, Filipin ba, Pakistan ba, Karabağırlar ma, barlığı, barlığı ol neden Adam aleyhisselamın baldarı. Кешегі атеизм дәуірінде адамзаттың денесіне түскен бір ауру маймылдан пайда болдың, шешең шимпанзия, әкең горилла деп адамдарды бөлумен болды. Жоқ, исламда адамдарды бөлмейді. Адам екеніңді ұмытпауың керек, ол да сенің бауырың екенін білу керек. Allah Teala bir kişiden jaratdı. Odan onun jubayın jaratdı. Ol ekeuinen көптеген әйелдер менен еркектерді jaratdı. Және де Алладан қорқыңдар, өз араларыңда тартыс болғанда, оның есімін қолданатын, Алланың атымен деп айтатын, сөзіңді өткізу үшін Құдайдан қорқ деп айтқан Рәбілеріңнен қорқыңдар, және де туысқанның арасын үзіп алудан сақтаныңдар, Аллах Тағала сендерді күзетуші дейді. Міне Қажылыққа келген кезде көп деген біз ғибрат алуымыз керек, тәрбиеленуіміз керек. Қажылыққа келу бір мақтаныш емес, бұл бір қуаныш, Алланың берген бізге бір үлкен нығматы. Байтуллана айналамыз. Лаббайк Аллаһумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк деп. Мына Алла жолында бүкіл малымызды, жанымызды, туған-туысқанымызды, ағайымызды, елімізді тастап, ер кісілер кефінге оралғандай келді. Rabbim canım da seninki, tanım da seninki, malım da seninki, tek kana sen menin duğamdı kabul kılsan boldu degen maksatpan geldi. Allah Teala bizdin kulçuluklarımızı ne kılsın? Kulçuluklarımızı Allah Teala kabul kılsın. Ondan solğa qaray aynalu, baytulana aynalamız. Älemde barlıq närse aynaladı. Özinen ülken närseni Кішке кіші нәрсе өзіне үлкен нәрсені айналады. Тұрған жерімізде, айымызда, күнімізде барлығы қозғалуда, Аллах Тағаланы дәріптеуде осы нәрсені біз неғылуымыз керек, сезінуіміз керек. Құран-ı Кәрімде Аллах Тағала айтады: "Ош-шамсу тәжри лимустақарри лаха, залика тақдирул азизул алим." Күн өз ойысында айналады. Бұл азиз болған, хаким болған, дана болған Аллах Тағаланың өлшеуі. وَالْقَمَرُ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ Айды болса, өзінің белгілі орындарды қойды дейді. Күн
жер өз қойысына айналған кезде бір күн болса, жер күнді айналған кезде бір жыл болса, ал жерді не айналып атыр? Жерді ай айналып атыр. Барлығы Аллах Тааланың дәріптеп атыр. Сіздер мен біз де сол Аллах Тааланың қасиетті үйін біз де не қып атырық? Біз де айналып атырық. Осы нәрсені біз не қылуымыз керек? Сезінуіміз керек. Аллах Таала бізге аяқ берді, аяғымыз менен күнәларды тоқтап барған тойларымыз жаман жолдарға тәуба қылып, Алланың берген аяғына Құдайға шүкір деп, сол біз не Аллах Тааланың байтылласын айналып дәріп деп атырық. Осы байтылладан жоғары тура жеті көкте байтыл Иззә дейді, ол жерде кімдер айналады дейді? Ол жерде періштелер айналады дейді. Бір періште қажылық қылған екен, қайтып қажылық қыла алмайды екен. Періштенің көптігінен. Енді Аллах Таала адам баласының өмірі сондай қысқа болғаны менен мұсылманға сондай береке беріп қойды. Азғандай құлшылық қылса, оған миллион миллиардтағы жылдардағы нені үзілмейтін жәннатты нәсіп етті. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам Миражға көтерілгенде бір қарсы жерді көрмедім, бір періштені көрдім, қиямда тұр дейді. Екінші рукуде тұр, үшіншісі сәждада тұр дейді. Ол жаралғаннан бері Аллах Таалаға рукуде, сәждада, қиямда Аллах Тааланы дәріптеуде. Қиямет қайым болған кезде олар айтады екен: "Рәббім, біз саған шынайы құлшылық қыла алмадық" дейді. Міне, адамдар болса, екі рәкат намаз оқыған кезде сол періштенің бүкіл құлшылығын орындайды. Қиямда тұрады. Раббил Иззаның кәләмін оқиды, руку қылады, сәжде қылады, Аллах Тааланы не қылады? Аллах Тааланы дәріптейді. Осыған біз не қылып сезінуіміз керек. Осыған құрметті жамаат, біз не қылуымыз керек? Аллаға көп-көп шүкір қылуымыз керек. Әлхамдулилла. Адам алейхиссалам пайғамбар. Одан кейін Нух пайғамбар келді. Пайғамбарлардың өзі де сондай. Одан кейін кім келді? Ибрахим алейхиссалам келді. Қанша жылдан кейін Ибрахим бұл пайғамбарлардың несі? Бұл пайғамбарлардың атасы. Құран-ы Кәрімде Аллаһу субханаһу ва тааля: "Мә кан Ибрахима яһудиян ва ла насраниян, валакин кана ханифан муслиман ва мә кана минал мушрикин". Ибрахим яһуди еврейде болған жоқ, ол христианда болған жоқ, ол нағыз мұсылман болды, ортақ қосушылардан болған жоқ дейді мына. Арабтар тарихқа аз ғана тоқтайтын болсақ, Араб деген ел бұл Ибрахимнің кезінде болған. Ибрахим ол араб болмаған. Ибрахим алейхиссалам Алланың бұйрығымен Палестиннен Хаджар анамыз менен кімді? Исмаилді, емізулі жаңағы емшектегі баланы неге алып келді? Осы байтулланың алдына алып келді. Ол кезде байтулла жоқ еді. Бұл жерде ешқандай ел жоқ еді. Бір құрғақшылық таулардың арасына алып келді. Бұл Аллах Тааланың әмірі еді. Аллах Тааланың ұлы бір үйі тұра тұрған, Аллаға ортақ қоспай құлшылық қылатын адамдардың үміт қыла тұрған бұл жері еді. Ибрахим осы жерге келді Алланың бұйрығыменен. Рваяттарда келеді, бұл байтулланы Ибрахимнен алдын періштелер соқты, Адам алейхиссалам соқты, Шис соқты, Нух соқты дегенде хабарлар бар. Аллаху субханаһу ва тааля адамзатты жаратпай жатып, жер жүзіне не қылды? Жындарды орынбасар қылды. Олар опасыздық қылды, қан төкті, Алланың бұйрығын орындамады. Сонда Аллаху субханаһу ва тааля дейді, төртінші аспаннан азаптаушы періштелер түсірді дейді. Олардың тасталқанын шығарды дейді, солардың ішінде әзәзіл болған бір жынның баласын өздерімен көтеріп кетті дейді. Біразы жоғары шықты дейді, қаған осы жерде қалды дейді. Сонда періштелер дұға қылды дейді: "Раббим, тіл Иззаны тауап қылатын едік, жерде енді нені тауап қыламыз" десе, деп сұрағанда Алланың әміріменен осы тұрған Кабаны бірінші періштелер соқты дейді. Ал Ибрахим алейхиссаламға соның не қылды? Соның орнын көрсетті. Ибрахим дұға қылды: "Раббим, ешқандай егін жоқ, су жоқ, жерге өзімнің ұрпағымды, көзімнің қарашығы болған, жүрегімнің жемісі болған ұлым менен жұбайымды қалдырып бара жатырмын, бірақ өзіңнің қасиетті үйіңнің алдында қалдырып бара жатырмын. Адамдардың бәрін оларға көңілін аудар, бұларды молшылыққа, жеміс жидекпенен өзің не қыл" деді, "рызықтандыр" деп Ибрахим не қылды? Дұға қылды. Міне осы жерде біз көруіміз керек. Бұл тәрбие, ислами отбасы қандай болады? Ибрахим қандай болды? Оның әйелі Хаджар анамыз қандай болды? Исмаил қандай болды? Алла жолында қалай олар тәуекел қылды? Ибрахим
жол алып кетип баратканда Хажар анамыз айтты: "Эй Ибрахим, сен бизди бул жерге калдырып баратсың ба? Бул жерде суу жок, тамак жок, журт жок. Бизди жалгыз тастап баратсың ба?" деди. Ибрахим жүрө берди. Экинчи мәрте айтты. Үчүнчү айткан кезде не деди? "Эй Ибрахим, Аллах Таала буйрду ма болсун?" деди. Ибрахим бурулуп: "Ия, Аллах Таала буйрду" деди. Сонда Хажар анамыздын Аллага деген сенимин кара. Онда Аллах Таала бизди Алланын өзү жардам береди. Алла бизди колдойду. Алла бизди жоготпайды деди. Берген тамактар таусылды. Суу таусылды. Энди мейримди ана, караңыздар, Сафа Марваны жүгүргөн кезде мине мейримдиликти сезини керек. Аны аналар сезинет албетте. Ананын жүрөгүнө койгон рахматты бир гана Алла биледи. Аны аке билмейт дейди. Алла билет, ана билет дейди. Казакта да айтады: "Балага аке корган, ана курбан" дейди. Мейримди ана кайтсын. Баласы шөлде батыр, жүгүрүп Сафага чыгады, суу бар мекен. Жүгүрүп Марвага барады. Аяктары тилим, азыркидей ол тептексин эмес, мунамыр эмес, ол мешиттин астында турган жок, онун астында кондиционер жок, ол жүгүрөт суу издеп. Жети мәрте жүгүрүп, "Балама не болду?" деп келгенде, Аллаху субхана ва таала анадан да мейримди болгон Архамур Рахимин Жабраил алейхиссаламды жиберди. "Бар канатың менен ур, Ибрахимни Исмаилдин асынан сууду чыгар" деди. Аны урган кезде не кылды? Мине курметтүү жамаат, Замзам суу чыга келди. Замзам деген нерсе токта токта деген, сууга муктаж болгондон кийин бул агып кетпесин деп үйүл үйүл деп токта деп айтты дейди. Пайгамбар Мухаммед алейхиссалам айтады: "Хажар анамыз токта токта демегенде бул өзен болуп агатын эт" дейди. Теңиздерди жараткан, мухиттарды жараткан, алемди жоктон бар кылган Аллах Таалага ол иш нерсе эмес. Бирок Замзам мына кудугун чыгарды. Ибрахим алейхиссаламдын жубайы Хажар анамыз Исмаил алейхиссаламдын суусундан да. Сол жерде мынау Емен деген жер бар. Осы Хиджаздын оңтүстігінде олардын бір несі бар еді, платинасы бар еді. Сол бұзылып, сол арабтар өздеріне қоныс аударуға кетті. Келе жатса, сахраның ортасында, тау мен тастың ортасында бір құстар ұшып жүр. Құстар әрине су бар жерде болады. Бұл не екен деп қараса, бір әйел менен бір жас бала. Кудуктун басында ол Журхум деген кабила өте жаңагы мінези жақсы, аманатқа қиянат қылмайтын жақсы адамдар еді. Олар кеп айтты Хажар анамызға: "Біз сіздің суыңыздан пайдаланайық. Сізге тамақты біз берейік. Бізге сіз су беріңіз" деді мына. Соман Журхум кабиласы менен олар не болды? Көрші болды. Ибрахим алейхиссалам ауық-ауық 3 жылда, 7 жылда келіп кімді зиярат қылып тұратын. Мені Замзамды ішкенімізде оны да бізне ұмытпауымыз керек. Ибрахим алейхиссалам, Аллаху субхана ва тааля оны көп деген сынақ пенен сынады ғой. Адамдарға басшы болу үшін Аллаху субхана ва тааля Ибрахим алейхиссаламды көп сынаумен сынады. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала айтады: "Ва из ибтала Ибрахим раббуху бикалиматин фатаммахунна. Қала инни жаилука линнас имама. Қала ва мин зурийяти қала ла яналу ахди зоалимин." Аллаху субхана ва тааля Ибрахимды сынаққа алды. Ол сынақтардан өткеннен кейін Аллах Таала айтты: "Мен сені адамдар үшін бір басшы қыламын" деді. Ибрахим айтты: "Менің зурриятымды ше, ұрпағымды ше" деді. Аллах Таала айтты: "Ұрпағыңнан залымдар менің уәдеме жетпейді, менің өсиетімді не орындай алмайды" деді. Ибрахим алейхиссаламды сынаққа алғанда бүкіл тазалықты үйретті дейді. Мына фитраттағы тазалық дейді. Исламдай таза дін жоқ. Біздің дәретіміз, ғұсылымыз бәрі. Мына фитраттағы 10 нәрсе дейді. Бесеуі баста, бесеуі денеде дейді. Бұны тек қана мұсылмандар істейді. Ол не? Ауызға су алу, мұрынға су алу, тісті мисвакпен тазалау, мұртты басу, шаштың ортасын ашу. Бұл денедегі болған тырнақты алу, бала туылғанда сүннәтке отырғызу, қолтықтың және күнтиместің жерін қыру, және де ғұс, не де үлкен дәреттен кейін жаңағы мұстахап қылу, бұның бәрін тазалықты Ибрахим алейхиссаламға Аллаху субхана ва тааля үйретті. Ибрахим келді. Ибрахимді имам қылу үшін, адамдарға басшы болу үшін ол адам әлбетте сабырлы болу керек. Оның жүрегі дайым Аллаға шүкір қыла тұрған, денесі сабыр қылатын, өзімен бірге отбасы да сабырлы болу керек. Аллаху субхана ва тааля
баласы менен Ибрахим алейхиссаламды баласы менен жубайын Байтулланын алдында калтырса, энди жане сынакка алды. Келсе баласы 12ге толган, әкесин сагынган, сонда әкесине болган әңгімелерді айтып жатса, түс көрді түсінде кім? Түсінде өзінің баласы не қып атыр? Құрбандыққа шалып атыр. Қартайғанда көрген көзінің жемісі, жүрегінің жемісі, көзінің қуанышы болған өзінің перзентін Алла жолында не қып атыр? Бауыздап жатқанын көрді. Балам деді, құрбандық шаламыз деді. Бір жіп ал, пышақ ал, өткір деді, құрбандық шаламыз деді. Осы таулар менен Минаға келді. Ертен соң Минаға барған кезде осы отбасынан біз өнеге аламыз. Сонда баласы айтты, әке, құрбандық шаламыз дедің, бірақ қойды ұмытып кеттік па деді. Сонда Ибрахим алейхиссалам өзінің жүрегінің жемісі болған, көзінің қуанышы болған Исмаилге айтты. فلما بلغ معه سايا قال يا بني إني أرى في منامي أصبحك فانظر ماذا ترى ونن Қызметіне жараған кезде айтты, балам, мен сені түсімде құрбандыққа шалып атыр екенмін, сен не дейсің деді. Я бунайя деген араб тілінде құлыным деген. Ботам, Алла жолында мен сені бауыздап жатыр екенмін, сенің жауабың не болады екен деді. Сонда бала не деді? Я абати деді. Я абати деген, я әкетайым, әке жаным, ифальма тумар, Алланың бұйырғанын орындаңыз, сатажидуни иншааллаху минас сабирин деді. Құда қаласа мені сабыр қылушылардан табасыз деді. Әке, қол аяғымды қаттырақ байлаңыз, жан беру қиын, мен сізді теуіп жермейін деді. Қараңыз, әкесін ойлап атыр. Көлегімді шешіңіз, қаным көлегіме шашыраса, анам көріп қайғырмасын деді. Мені етпетімнен жатқызыңыз, көзіме көзіңіз түсіп, Алланың рахматын, Алланың бұйрығын орындай алмай аласыз, жүрегіңізге рахмат келіп деді. Сонда Ибрахим алейхиссалам баласын құшақтап, маңлайынан іскеп, қандай жақсы зұрият болдың, Алланың бұйрығын орындауға қандай жәрдемші болдың деді міне. Осы құрбандыққа келе жатқанда білесіздер, жамаратқа тас лақтырамыз. Сол баласын жетектеп кеп атқан кезде Ибилиске айтады. Ей Ибрахим, не істейін деп атсын? Өзіңнің жүрегіңнің жемісі болған, көзіңнің қуанышы болған, жалғыз балаңды бауыздамақшың ба? Бұл шайтаннан дегенде, ей ланатулла, әлені Алланың ләнеті болсын деп оған не қылды, тас атты. Одан кейін келіп Исмаилға айтты. Ей Исмаил, білесің ба, сенің әкең қаяққа апара жатыр, сені бауыздауға апаратыр дегенде, оған Исмаил айтты, Алланың ләнеті болсын, жоғал деді. Соман Хажар анамызға келді. Міне, ислам деген қандай, қандай біз өнеге алуымыз керек, осы отбасынан біз өнеге алуымыз керек. Келіп Хажар анамызға айтты, білесің ба, сенің күйеуің құлыныңды қаяққа апара жатқан деді. Оны бауыздыға апаратыр деді. Сонда айтты, ей Ибилис, оның әкесі саған қарағанда, меген қарағанда өзінің баласына мейірімді деді. Әгер Аллах тала бұйырса, біз Алла үшін жанымызбен де, тәнімізбен де, бала шағамызбен де құрбанбыз деді. Баланы етпетінен жатқызды. Аллах акбар, Аллах акбар деп, бисмилла деп пышақ тартқан кезде Алланың құдіретімен пышақ өтпеді. Аспан періштелері жиналып, Раббил Иззаға еңіреп жылады. Раббім, бұл мискин құлыңды өзің құтқар, сынағын жеңіл қыл деді. Аллаху субхану ва тааля сонда Жабраилмен не қылды? Нені жіберді? Қошқарды жіберді міне. Алланың құдіреті екен, пышақ өтпеді. Бұған біз таң қалмауымыз керек. Бәрі нәрсені жарататын, жоқтан бар қылатын ол Аллах тағаланың құдіреті. Толқыған терен теңіз батыра алмады дейді. Кімді? Муса алейхиссаламды қауымменен. Лаулаған ыстық өрт күйдіре алмады кімді? Ибрахим алейхиссаламды білесіздер. Алмастай өткір қанжар кесе алмады кімді? Исмаил алейхиссаламды. Тігілген көптеген көз көре алмады. Бүгін көрдіңіздер, Сабыр тауына барғанда пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам менен Абу Бәкір болды. Пайғамбарымыз үйінен шығып атқанда Мәкка мүшриктері тігіліп көзімен қарап тұрды. Бірақ Аллах тағаланың құдіреті менен тігілген көздер көре алмады.
Kaptagan kalın kol ala almadı. Medine'ye bardık. Biz sol yerde Medine'ni yermen jeksen kılam dep müşrikler 10,000 bop geldi. Bırak Allah'ın kudretiminen onlar da Allah Taala kaytarıp jerdi mine. Şalgay yer keng kengistik uzak safar bol almadı. Peygamber Muhammed Aleyhisselam Miraç'a köterilgende tünnin azgana bir vaktinde 8 cennetti, 7 tozaktı, cennetka kırdı, tozaktın sırtından gördü, arşını kursiydi, Sidratul Muntaha bärin gördü. Allah'ın kudreti giden gezdi, ol Allah talan emri, oğan bizden akılımız yetpeydi, tek kana iman giltiruden başka bizden şaramız yok. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu wa Taala aytadı, İnnama amruhu izâ arâde şey'an en yekûle lehu kun feyekûn. Eğer Allah'ın Allah bir istin bolağın kalasa bol dedi, bola kaladı. Bu alemde Allah Teala hiç kanday sebepsiz yaratkan, özünün kudretmen yaratkan. Mene İbrahim Aleyhisselam'a ne geldi? Koşkar geldi. Sonda Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber ve lillahil hamd. Allah ulu, Allah ulu, bükül mahtav Allah'a tan deyip mene koşkarını soydu. Soman mene kurbandık. Kurbandıkka bariniz akşat verdinizler. Elhamdülillah. Ümmetil Müslüman, ümmetil Müslüman bu jomart. İtkeni İbrahim Aleyhisselam jomart. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam sol İbrahim'nin zuriyeti ol da jomart. Bilesizler İbrahim'nin iki oğlu oldu. Birevi İsmail, ikincisi kim? İshak. Жаңағы Исмаил Жүрхум қабиласынан көрші болып, соған араб тілін үйренген. Сондықтан оны не дейді? Мустараб дейді, арабтанған арабтар дейді. Ал енді Исхақтың баласы болды, Яқуб болды. Яқубтың неше ұлы болды? 12 ұлы болды. Қазақта 12 ата бай ұлы, 12 ата сіргелі дегенде олардың 12 ұлы болды. Сол 12 ұлынан не бүкіл не тарқайды? Осы әлемдегі нелер тарқайды? Еврейлер тарқайды. İbrahim Aleyhisselam ol ne? Yahudi de Nasrani de bolgan joq. Ol nağız ne boldu? Nağız Müslüman boldu. Mına Kur'an-ı Kerim'de Allahu Subhanahu wa Taala aytadı. وَيَجْعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَرُكَّعِ السُّجُودِ. Biz bay üydü dedi mına haram mına Baytullah Makka'nı Sawab tabatın kayta turgan yer kıldık. Onu amandık kıldık. Tınıştık kıldık. İbrahim'nin namaz okuyan yerinden sendler ne namaz okunlar dedi Allah Teala. Biz İbrahim'e vesiyet kıldık İsmail'e. Tavaf kılıçlar için, itikafta oturuşlar için, ruku kılıçlar için, sacda kılıçlar için üydü taza saktanlar dedi. Mine mumun Müslümanlar başka dinden ayırmaçılığımız o şerde. Biz Allah'a ortak kospaymız. Kürmetli cemaat, biz sol Kaba'a kulçuluk kıvatkan yok biz. Kaba'nı Allah Teala büyürdü, sonra tavap kıl dedi. Sonduktan biz büyürüktü gana orında batırık. Bizden sacdamız, rukumuz bir gana kimge, bir gana Allah Teala'a. Mumun Müslümanlardın başka dindegilerden ayırmaçılığı öte köp. Senimde, La ilahe illallah. Allah'dan özge hiçbir tanrı yok. Allah'dan özge kulçuluk kıla turgan hiç kim yok dep kim aytadı? Tek qana mu'min Müslümanlar aytadı. Labbayk Allahumma labbayk labbayk la şerike la dep Allah'a ortak kospaytın onlar kimdir? Onlar mu'min Müslümanlar. Al Yahudiler bolsa Uzayr'dı Allah sırasın keşirmeytin günahsız istedi. Uzayr'dı Kudaydın balası dedi. Hristiyanlar bolsa Masih İsa'na Kudaydın balası dep kafir boldu. A Müşrikler bolsa ne kıldı? Baytullah'ını tasqa toltırdı. Hazırda da Indiyanın da da ol jağı Japonya'da, Kıtay'da da var. Tastarga, sularga, siyirga, tışkanga, jılanga kulçuluk kılıwatkandar var. Al mumun Müslümanlar bolsa bükül alemde jaratkan, janımız ben tanımızda jaratkan kimge kulçuluk kıladı? Bir gana Allah Taala'ga kulçuluk kıladı. Bu bizden birinci ayırmaçılığımız. İkinci ayırmaçılığımızga kelsek, biz Allah Teala tarafından gelen bükül kitaplarga senemiz. Musa'ga gelen Tauratka, Davud'ka gelen Zabur'ga, İsa'ga gelen İncil'ge, Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ga gelen Kur'an-ı Kerim'ge.
Allah-u Subhanahu ve Teala osu Kur'an-ı Kerim'di gana öz gelmeğin özü kepildiğini aldı. Başka kitaplarda onun öz gelmeğine kepildiğini almadı, onlar öz gelip gitti. Üçüncü ayırmaçılığımız, biz peygamberlerden araların alalamayız. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Subhanahu ve Teala mumun Müslümanlarda sifattaydı. Estaizu billah, âmen Resulü bimâ unzile ileyhimi rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rasulihi. La nufarriku beyne ahadim mi rusulih. İman keltirdi peygamber, özüne Allah tarafından sürülgen nersege. Jäne de mumundardın barlığı iman keltirdi. Allah talaga, onun periştelerine, kitaptarına, peygamberlerine, jäne de aittı, biz peygamberlerden araların alalamaymız dedi. Yani, en alğaşkı peygamber Adam aleyhisselam bolsa, en soñğı peygamber Muhammed aleyhisselam. Onun arasındagı İsa, Yahya, Zakariya, Musa, Davud bärini biz ne alamız, bärini sinemiz. Yahudiler bolsa İsa man Muhammedga, Hristiyanlar bolsa ne Muhammedga senbeydi. Biz bükül paygambarga, hürmetli jamaat, paygambarga sinemiz. Mine bizdin ayırmaçılığımız. Yahudiler men Hristiyanlar ottadı. İbrahim Yahudi bolt dedi. İbrahim Hristiyan bolt dedi. Allah Teala ne dedi? İbrahim Yahudi de Hristiyan da bolmadı. Sender nege bilmegen narselerinde aytıp jatsındar? Bul Taurat menen İncil tüspey jatıp İbrahim öttü koy. İbrahim ne bolt dedi? Nağız Müslüman bolt dedi. İbrahim'ge en jakın adam kim dedi? Oğan en jakın oğan ergender bul paygambar dedi Muhammed Aleyhisselam. Jäne de onun ne dedi? Jäne de onun ümmeti dedi. Sonuçtan Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın İbrahim'in ortasında köp baylanıslar var. Turu, peygamberlerin arasında bükül baylanıs var. Peygamberler jañağı dindegi akidada eşkanday ayırmaçılık jok. Allah'a senude bir dep bilude, periştelerine, kitaptarına, peygamberga, kıyametke, tağdirge senude bükül peygamberin akidası bir. Adam Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a deyin. Mumun Müslümanların, periştelerden akidası bir. Bul hak aleminin akidası sol. Екінші ақлақ дейді көркем мінез. Көркем мінез дейді бір. Сабырлық, шүкірлік, мейірімділік, кешірімлікте. Үшінші шариатта не өзгерістер болады. Біз бес уақыт намаз оқсақ, Муса үмметі екі уақыт оқыды. Осындай не болды? Осындай өзгерістер бар. Ал İbrahim Aleyhisselam мен пайғамбар Мухаммед Алейхиссалам арасында тығыз байланыстар бар. Ибрахимнің қыбласы не болды? Каба болды мына. Мына біздің де Kıblamız ne? Osı Kaaba. Kurbandıktı kim şaladı? Kurbandıktı tek Müslümanlar şaradı. Hristiyanlar, Yahudiler şarmaydı, onu Müslümanlar şaradı. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Yahudiler de aittı. Yahudilerge Allah-u Subhanahu ve Teala bolganı bir sihirdi soyudu buyurdu. Sonda onlar bir sihirdi soyu, bir sihirdi kurbandık şalu, onlarga kıyım boldu. Ol sihirdin türü kanday, tüsü kanday, jası kanday dep onu talkıga saldı. Al mumun Müslümanlar kaç Allah Teala. Fasali rabbika vanhar. Namazını da okudu da kurbandık şal degende elimde milyon dağan, milyard dağan Müslümanlar koydu şalıp tastaydı. Jomart baylar canağı o 50-100 degen koydu şalıp dedi. Körüp jatır Kazakstan'da студенттерін өздері қойса алып жер, сойып жер батыр құрбандыққа. Бұның бәрі неде? Бұның бәрі жүректегі имандық, жүректегі құрметті жамаат, жүректегі бұл не? Жомарттық. Осы біз дұға қылғанда айтуымыз керек. Е Рабым, Ибраһимнің отбасын жаман нәрселерден сақтағандай, пайғамбар Мухаммед алейхиссаламның отбасын жаман нәрселерден сақтағандай, менің отбасымды да жамандықтан сақта дейміз. Арафаға барамыз. Mina'da bolamız, Muzdalifa'da bolamız, ol jerinde Kuda kalasa, jäne de toxtalıp toxtalıp ötemiz. Arafa'da Adam aleyhisselam menen kim joluqtı? Hawa anamız, kança jıldan keyin. Adam aleyhisselam olsa Jiddaga tüsse, Hawa anamız Indiyaga tüstü deydi, 70 jıldan keyin olar joluqtı deydi. Sitip olar ne kıldı? Dua kıldı. Rabbana zalamna anfusana, ve illam tağfirlana ve tarhamna, lanakunanna minel khasirin. Rabbim, biz özümüzge özümüz zulümdük kıldık. Eğer sen bizde rahmatını almasan, sen bizde keşirmesen, biz elbette biz ne zalimlerden bok kalamız dedi. Mine sol jerde Kuda kalasa biz ne kalamız?
Аллаға тауба қыламыз. Осының бәрі бізге құрметті жамаат, осының бәрі иншалла не болу керек, ғибрат болу керек. Қажылықтан біз не көптеген, көптеген біз өзімізге иншалла тәрбиені алып қайтуымыз керек. Құда қаласа, уағыздарда иншалла біз жалғастыра береміз. Сол пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам Құран-ы Кәрімде айтқандай, Ибраһимге ең жақын оған ергендер, хазан набию дейді, бұл пайғамбар, және де оның несі, оның үмметі дейді. Ибраһим алейхиссалам бізді өзгеше жақсы көреді. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам Миражға көтерілгенде пайғамбарымызға айтқан, "Ей Мұхаммед, үмметіңе сәлем айт" дейді. Рауяттарда келеді, мұсылманның жас балдары қайтыс болса, сол байтыл иззада İbrahim оған не қылады дейді, Құранды үйретеді дейді. Мұны құрметті жамаат, иншалла, уағыздарды Құда қаласа жалғастыра береміз. Алхамдулиллахи Роббил Аламин, уассалату уассалам аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Осы жерде үлкен ілімді ғалым кісілер бар. Дегенмен енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жоғарыдан айтсақ, елбасымыздың, оның ішінде мүфти хазіретіміздің жақында ғана мүфти хазірет 2-3 күн болды елбасымен жолықты. Осы іс сапарға осы үлкен көңіл болып біздің хазіретімізге тағы да өзі тапсырған. Сондықтан біріншіден сол елбасының сіздерге сәлемін жеткізіп, екіншіден мүфти хазіреттің де сәлемін жеткізіп, бәріміз онсыз да мұсылман бір-біріне бауыр туысқан бір ата-анадан жаралдық. Осы іске бәріміз бірдей құлшылық етіп, Алладан тілеп, осы Алланың шақыруымен келгеннен кейін осы қазылығымызды жоғарғы дәрежеде өткізуге осы жаңа айтып кетті. 18-20 фирмамыз бар, соның ішінде биылғы 4000 квотамыз бар. Соны алып, міне бір адамның баласындай келіп отырмыздың. Біздің тілегіміз осы жерде әр халықтың өкілдері бар. Онсыз да біздің Қазақстанда әр халық тың бөкілдері бір адамның баласындай тұрып атыр. Сондықтан осыны мен әрі қарай ауыз біршілікті тілеймін. Уақыттарыңыз енді көп ала бермейім. Тағы да айтып отырым ғой, үлкен кісілер бар. Ол кісілер үндемей отырғанмен өмірді де көрген, басқаны да біледі. Сондықтан мынау қазылықты осы фирмалардың ішінде, мынау Альмарва фирмасы өзіңіздер білесіздер, Әпсаттар қажы көмекшілері бар. Бәрі бастап келіп, осы кісілердің әр жылда бір қадам болса да біз алдыға жылжытсақ деген ойда. Сондықтан Алла әбеке мынау халыққа жасап атқан қызметіңізге Алла риза болсын дейміз. Өзіңіз жалғыз сіз ата-бабаңыз, о бастан өзіңіздің ата-бабаңыздың салты әрі қарай айта берсек, өзіңіздің ата-бабаңыздың тараған елінде отырсыз. Осындай халықты, мына үлкен ақсақалдарды, үлкен ата-ана ларымызды алып келіп отырсыз. Алла осы қазылығымызды жоғарғы дәргәгде өткізіп, амандық, саулық, есендікпенен дүниеге жаңа келгендей болып, елімізге амандық, саулық жетуді мен бір Алладан бәріміз де тілейміз. Оның ішінде мүфти хазірет биыл әр 19-20 облыстан 3 имам алып, сол 3 имамның нелерін, өмірбаянын қарап, соның ішінен бір имамды сіздерге қосып үгіт насихат уағызға жіберіп атыр. Енді кім сіз? Міне Мақсат бауырымыз осы Семей облысынан келіп. Бұнда мәселе келген кісілер ілімі аз, шамасы келмейді деген мәселе емес. Біздің діни басқармада істегеннен кейін бұл кісілер келіп, әр жерге өздерінің бекітілген темаларында уағыз айтады. Сіздерге айтпаңыздар, бір адам айтады деген емес, бірге қосылып, бірге шешіп, әр нәрсені отыру керек деген мәселе. Өйткені көп жағдайлар болады. Осы жерге келгеннен кейін енді өздеріңіз білесіздер, әр түрлі ағымдар болады. Әр түрлі бір болмайтын, шатаспайтын жерде халық түсінбей қалып, шатасып кететін жағдайлар болады. Сондықтан осы мәселені шешіп отыру үшін біз осындай мәселеге тоқталып, мүфти хазірет. Сондықтан мені Әпсаттардың басқа да көмекшілерінің онсыз да жұмыстары жетеді. Бұл кісілер сіздердің жағдайларыңызды жасауға әр уақытта тырысып атыр. Соның ішінде біз жаңағы мәселені өзіміздің жіберген имамдар
жолдастардан сұрап, ертең неге мынандай жағдай болды, мынандай жағдай болды деп, әбеке мұфти хазіреттің сіздердің де жұмыстарыңды сәл жеңілдетуге деген есебінен болып отыр. Сондықтан ешқандай көңілдеріңізде ол келмесін. Басқа да өз келіп атқан имамдарымыз бар. Сондықтан бар нәрсе сол ауыз біршіліктен туады деген нәрсе. Бүгін сәт түсіп, қожеке, мынау ертең меніңше Зүлхиджа айының бірінші жұлдызы болып қалатын шығар, иә, Құдай қаласа. Енді ертең ба деп отырмыз, енді еш кім болды ай көрінген жоқ. Сондықтан осындай қасиетті айдың алдында сіздерге Алла Тағала нәсіп етіп өсерге келдік. Артық айтқан мәселелеріміз болса, мынау үлкен ағаларымыздан, аталарымыздан, аналарымыздан бәрінен кешірім сұраймыз. Иә, дегенмен енді ата бабаларымыз қандай заманда өтті, жаяу келіп, жолда қалып, елге жете алмай кетті. Сонда да болса осы ұрпақтарына жақсылық тіледі. Сол ұрпақтарына Алла Тағала береке бер деді. Соның әсерінен міне Ибрахим алейхиссаламға Алла Тағала шақыр қазылыққа дегенде, ол кісі, ей Алла, мен не қалай шақырам, кім естиді дегенде, Алла Тағала уәде берді. Айту сенен, жеткізу менен. Сол пенделердің ішінде міне Құдай қаласа сіздер де кіріп отырсыздар, бәріміз де Алла нәсіп етіп жақсы жағдайда өткізуді бір Алладан тілейік. Ішімізде Хикмет Қори деген біздің бауырымыз бар, әбеке. Осы қай жерде Қазақстанның қажылары келіп атса, бірінші байрақты жерге сол кісі жүгіреді. Дұғасын жасап отырады. Әр намаздың соңынан қалдырмайды. Сондықтан Алла қареке бір көрініп қойыңыз көпшілікке, Хикмет Қори. Сондықтан Алла Тағала амандық саулық елімізбенен, сіздерменен елімізге көк байрағымызды желбіретіп оралуды нәсіп етсін. Енді көпшілік болғасын болады. Сәл науқас кісілерге Алла дерттеріне шипа берсін дейміз. Амандық саулық есендікпенен жазылып кетсін. 19-20-да 4000 адам болай, ешқашан Қазақстанда болай ерте толған емес. Ерте толып, осы кісілердің жүргізген үгіт насихаттың нәтижесін көріп жатырмыз. Алла субханаһу ва тағала мынау елбасымызға, дінбасымызға, бұл кісілерге Алла субханаһу ва тағала істеп жатқан қайырлы істеріне берекеттер берсін, өмір жастарын Алла тағала ұзақ қылсын. Алла субханаһу ва тағала мына Қазақстаннан келген қажыларымыздың бәріміздің аман есен елге оралуымыз нәсіп етсін. Ең бірінші қажылықтарымызды ұлы жоғары дәрежеде деңгейде өткізіп, хажы мабрур сай машкур дәрежесінде болып қайтуын Алла тағала нәсіп етсін. Бір дұға қылайық, әмин. Раббана ғфир лана дунубана ва исрафана фи әмрина ва саббит ақдамана ва ансурна аля қаумил кафирин. Алла субхана ва тағала өзі күнәлерімізді кешірсін. Алла тағала мына қажылықтарымызды қабыл етсін. Алла субхана ва тағала өтіп кеткен ата аналарымызды, баба әжелерімізді, туған туысқандарымызды Алла тағала рахмет етсін. Тірі ата аналарымызға, ағайын туғандарымызға, үй жанұяларымызға, елімізге Алла субхана ва тағала өмір жастарын ұзақ, денсаулықтарын мықты, берекеттерді берсін. Алла субхана ва тағала ынтымағымызды берік қылсын. Алла субхана ва тағала Қазақстанымыздың аспанын әрдайым ашық қылсын. Қазақстанда тыныштық, амандық, береке берсін. Ислам дін Алла тағала Қазақстанымызда дамуын нәсіп етсін. Ва саллаллаху тағала аля хайрил қалқи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи бирахматика я архамар рахимин.